Ақжайық өлкесіне қазақтың қыз жібек атанған актриса Меруерт Өтекешова табан тіреді. Кино және театр майталманы Орал қаласында дүниеге келген. Өнер иесімен кездесуге келген Бұқараның қарасы қалың болды. Көрерменнің көз айымын айналып, өнермен көпті тәнтетіп, қазақтың қыз жібек атанған Меруерт Өтекешова туған қаласына табан тіреді. Кино және театр актрисасын елі құшақ жая қарсы алды. Хадиша Бөкеева атындағы қазақ драма театрында арнайы кездесу кеш өтті. Кеште келместің кемесіне мініп, бақиғаттанған кино және театр актері Меруерт Өтекешованың жары Құман Тастанбеков жайлы деректі фильм көрсетілді. 1971 жыл. Ғани Мұратбаевтың рөліне бекітілген жас актер өз кейіпкерінің дерегін іздеп Қызылорда облысы Қазалы ауданына барады. 1970 жылы экранға шыққан «Қыз жібек» фильмінде Құман Тастанбеков пен Меруерт Өтекешова басты рөлді сомдайды. Фильмнің сценарийін атақты жазушы Ғабит Мүсірепов, музыкасын Нұрғи Сәтлендиев жазды. Сұлтан Ахмет Қожықов көркем туындының режиссері. Тарихтан белгілі болғандай, режиссер Төлегеннің рөліне Құман Нұрмағанұлын бекітіпті. Ал «Қыз жібекті» сомдайтын актрисаны ұзақ іздейді. Тіпті 400-ге жуық қыз бала жібекті сомдауға үміткер болып кастингке қатысқан деседі. 1968 жылы осы рөлді ойнауға мектепті жаңа бітірген Меруерт Қаратайқызы көп сұлудың ішінен таңдалып алынады. Ер азамат, бір елдің өліп талып көрген аз қызығын бір көш бойына жеткізбедіңдер. Көзі жас, көңілі жарым елге сонды көп көргендеріңді? Сынған елге қыр көрсету ұятқа саналмай ма екен? «Қыз жібек» қазақ кино өнерінің төлқұжаты іспеттес нағыз қазақ фильмінің классикасына айналды. Өнер туындысын бірнеше ұрпақ көріп өсті. Меруерт Өтекешова туған елінде жарты ғасыр экраннан түспей келе жатқан. «Қыз жібек» кино туындысы жайлы деректі фильмнің түсірілгенін хабарлады. Документальный фильм түсірдік. Бір сағат 40 минут. Оны осы жолы біз әкеле алмадық. Сол «Қыз жібектің» кім дайындаған, кім түсірген, кім қатысқан, қалай фильм түсірілген, сол арнап болашаққа, сол жастарға, балаларға арнап сол фильмді жасады. Ақжайықтың жібегімен өткен кездесуге өнерді бағалайтын жандар келді. Ақжаулықты ананы сөзге тартып көрдік. Біздер өте қуаныштымыз. Әсіресе біз мына өсіп келатқан өскелек жастарымыз солардан тәлім тәрбие алып, жақсы өсіп, жақсы оқып, жақсы өнерлі жұмыста алда болып, табысты болып, семьяда бақытты өмір сүріп, жақсы ұрпақ тәрбиелеп, сондай болғанын өте тәуір көреміз. «Қыз жібек» фильмінде басты рөлді сомдаған Құман Тастанбеков пен Меруерт Өтекешованың өмірі мен өнер жолы көпке үлгі. Талантты актерлар ұл қыз өсіріп, қазақ театр мен киносы үшін тер төгіп жас таланттарды шыңдауға атсалысты. Енді Меруерт Қаратайқызы 52 жыл көгілдір экранның сәнін келтірген кино туынды туралы кітап жазбақ. Ажар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.